Сәлеметсіздер ме 6 сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксель оқулығының Students бүгін түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде 8-ші бөлімнің жалғасы 93-94 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз оқушылар. 4-ші жаттығу exercise 4 fill in living skyscrapes, steel, brick, elevators in the skyline. Осы сөздер арқылы мына сөйлемдерді толықтыруымыз керек. Бірінші, people use elevators to go up or down a building. Яғни адамдар қолданады элеваторды дейді. Жоғарға шығу үшін, жоғарғы ғимараттың жоғарғы қабаттарына шығу үшін дейді, жоғарғы. Engineers use steel to build strong, tall buildings. Инженерлер қолданады металды, яғни стилді дейді. Мықты ғимараттың мықты болу үшін қолданады дейді. Tall buildings provide living space for many families. The Empire State Building is a skyscraper in New York. The Burj Khalifa dominates the skyline. He built a brick wall around the garden so that people couldn't see inside. Яғни осы сөздерді жазып аламыз оқушылар. Келесі 5-ші жаттығу exercise 5. Listen to Jane and Sam talking in a department store. Jane мен Samның әңгімесін тыңда дейді. For question 1 to 5, choose a correct item. Дұрыс сөзді белгілеуіміз керек. Бірінші, Jane wants to buy a baseball cap, tennis racket. Jane сатып алғысы келді бейсбол кепкасын және де теннис ракетін. Jane cannot spend over 15 euro. Sam is going to the electrical department. The DVD Sam wants in called 30 BC. Jane and Sam are meeting Harry in an hour. Яғни осы сөздерді мына кітаптан белгілейтін боласыңдар. Келесі 6-ші жаттығу exercise 6. Use the phrases in the list to make 5 sentences about yourself. Яғни бұл жерде біз өзімізге қатысты етіп 6 сөйлем құрамызға болады. I love playing football. Мен футбол ойнағанды жақсы көремін. I hate eating out. I want to go to the pool. Мен бассейнге барғым келеді. I enjoy going to the cinema. Мен киноға барғаннан ләззат аламын. I like buying books. Мен кітап сатып алғанды ұнатамын. I don't like visiting the theme park. Мен паркке барғанды ұнатпаймын. I don't like going shopping. Деп мысал ретінде осындай сөйлемдер құрасақ болады. Келесі 7-ші жаттығу exercise 7. Find videos, photos about the buildings is in the text. Prepare a presentation for the class or write the one fact about each. Яғни 7-ші жаттығуда The Empire State Building is located on 5th Avenue. It's 443 meters tall. The Triumph of Astana is 142 meters tall and was designed by CS. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8. Prepare a poster with buildings in your country. Write a few sentences about each. Display it to the class. Яғни бұл жерде біз өзіміздің қаламыз туралы, қаламыздағы бір ғимараттың суреттерін шығарып алып келіп, оны сипаттасақ болады. The Emerald Towers is the tallest building in Kazakhstan. It's 210 meters tall and it's in Astana. It's an office block. Келесі, the Northern Lights is also in Astana. It's 180 meters tall and it's a residential building. It was built in 2008. Келесі бізде 94-ші бет, бірінші жаттығу exercise 1. Listen and repeat. Тыңда және қайталап find the stressed syllables. Қай жерге екпін түседі, соны белгілеуіміз керек. Excuse me, яғни мен екпін түскен жерлерді белгілеп қойдым. Could you tell me how to get to the hospital? I'm sorry, what road was that? On the right, did you say? Thank you very much. Яғни осы сөздерді белгілейміз оқушылар. Келесі 2-ші жаттығу exercise 2. The sentences in exercise 1 appear the dialogue below. Бірінші жаттығудағы сөздерді қолданамыз және тыңдаймыз. Where does Қайрат want to go? Қайрат қайда барғысы келеді? Listen and read to find out. Then say the sentences in exercise 1 in your language. Бірінші жаттығудағы сөйлемдерді өз тілінде айтып бер дейді. Қайрат қайда барғысы келеді деді.
Қайрат wants to go to the hospital. Ол ауруханаға барғысы келіп тұр екен. Келесі екінші жаттығу the sentences in exercise 1. Үшінші жаттығу exercise 3 read the dialogue. Диалогты оқы дейді. Show the road on the map. Біз картадан белгілеуіміз керек. Яғни бұл жерде картадан стрелка салып белгілейсіңдер оқушылар. Мына Kingwell Street осы көшеден шығады. Eaton Road осы жолмен өтеді. Eaton Road және супермаркет Stewart Street осы көшеге қарай кетеді. Яғни бағыт мына жерден басталады. Осылай барып, мына жерден стрелка аяқталады. Келесі төртінші жаттығу exercise 4. Look at the map. Картаға қара дейді. Act out the dialogues asking for giving directions from the hospital to the post office, the park to the cafe, the car park to the library, the office. Яғни диалогтағы айтылған нелерді біз сурет бойынша сипаттауымыз керек. Мысал ретінде осы диалогты жазып алсаңдар болады. Оқушылар диалог құрастыру керек. Мына бірінші бөлімі. Енді мынау оның жалғасы. Басынан көрсетейін. Мынау бірінші бөлігі. Мынау одан кейінгі жалғасы. Және де мұнда осымен біткен екен. Осымен оқушылар бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.